Халықаралық театр күні Островский атындағы орыс драма театры ерекше қойылымды көрерменге ұсынды. Белгілі драматург Бертольд Брехттің «Мамаша Кураж» атты пьесасы желісінен алынған Коммерсант Аннаевтың өмірімен қызықты жайттары қойылымы көпті зор әсерге бөледі. Театрға қойылым көруге келген көрерменнің жас шамалары да әртүрлі. Бірі отбасымен келсе, екінші бірі достарын ерте келген. Ал қойылымға келер болса, қазіргі замандағы адамдар бейнесін анық байқауға болады. Күлдіріп отырып, ойға қалдырады. Өз-өзіне есеп беруге жетелейтін тағы бар. Режиссердің ойға алған басты мақсаты әркім өзіне есеп беру арқылы өмір сүруге үйрену. Что такое? Для нас есть наша совесть. Адамның ақыл ойы мен сенімі оның өмірі дер едім. Осы сенім арқылы әр адам өз тағдырын қалыптастырады. Бүгінгі көрерменге ұсынған қойылым осыны меңзеді. Әрине, сахнадағы көрініс ойын сауыққа негізделмегені анық. Бірақ театрға келген халық көзіне жас алып, ой түйіп қайтты деген сенім бар. Қойылымдағы басты кейіпкердің соғыс кезіндегі іс-қимылы адамзатты теріс пиғылдан арылтуы болды. Адамның жан дүниесі арқылы сиқырлы сезімге баулу. Коммерсант Анна біреуді алдау арқылы пайда табуды көздейді. Өз балаларын да алдап арбау арқылы теріс әдетке үйретуге тырысады. Теріс жолға тәрбиеленген ұл-қыздары түрлі себептермен ажал құшса да анасы дұрыс жолға түсе алмайды. Это безусловно событие, потому что бул өмірде жиі кездесетін оқиға. Себебі қойылым желісі адамдардың бір-бірін арбап, алдап пайда табуға жетелейді. Туынды ертеректе жазылса да, әлі күнге дейін өзектілігін жойған емес. Адамның өмірге деген көзқарасын көрсету арқылы тәрбиелейді деп ой түйдім. Спектакль маған ұнады. Несімен ұнады десеңіз, шынайылығымен дередім. Сахнагерлерді кәсіби мерекесімен құттықтаймын. Қойылымдағы рөлдерді сомдаған актерлердің шеберлігі мен суретші Максим Будаев декорациясы көрерменді бейжай қалдырмағаны рас. Патша көңілді көрермен қойылым соңында зор әсерге бөленді. Ұлықпан Елеу, Асланбек Саламатов, Таңшолпан Әмірханова, Ақжайық телеарнасы.